өнер жұлдыздары кіммен дос? Ол жаңа Марат Көккөз деген досым. Сұңқар деген топ бар, Заман тобы бар. Танымалдықтың кілтін тапқан, мен достықтың құлпын таппаған әншілер кімдер? Өнерде досым жоқ. Өмірлік достарым маған қымбат. Әншілерге әлеуметтік желідегі достары қандай сауалды жиі қояды? Кіммен жатасыз? Кемшілікті түзеу ретінде айтады. Гүлзира Айдарбекова Қайраттың достарын не үшін сотқа бермек? Қазір пайдаланбайтын адам қалмады десінде болады. Әрленген сахна, көрікті киім, жоғары талғам, асқан танымалдылық бұл біз естіп білген өнер айдыны. Кебіреуге қиял талайларға таңсық болған өнер әлемінде шынайы дос табу мүмкін еместей көрінеді кебіреулерге. Алайда шын дос болу санаулы жұлдыздардың қолынан ғана келедіңіз. Сахнада сайран салғанымен достыққа ойран салған өнер иелері кімдер? Басында достықпен, кейіндер отау тігіп, тойдағы бақыттылар тостпен аяқталған әншілер. Досқа адал бола білмейтін қандай әнші? Иә, бүгінгі бағдарлама бейнебаяны көптерді бағамдамайды. Шынайы досы көптерді саралайды. Енді мектепте бірге жүрген достар олар сонау Маңғыстауда қалды. Жаңа музыкада, яғни коллега дейді ғой, сондай да достарым бар біраз. Олардың көбі жастары кіші болғанмен, кәдімгі не заманы бір. Аллаға шүкір, қазір бәріміз жақсымыз, өнердегі достарымыз бізде, өмірдегі достарымыз бізде. Достарым көп болды, бірақ дегенмен де кейін өзім звондап, телефон шалып, барлығын түсіндіріп айттым. Енді түсінетінде түсініп жатыр енді. Алшатақ мінезді Меруерт Түспаева шоу-бизнесте ешқандай да достық жоқ деп жайып салды. Оған себеп те аз емес. Көп деп айта алмаймын. Мен енді ылғи шындықты айтамын ғой. Сондықтан да сізге шындығымды айтайын. Етене жақын, жақсы араласатын өнерде досым жоқ. Ешкіммен сонша жақын араласпаймын. Әншілердің басым бөлігі ел алдында жасампаздық көрсетеді, кейде тіпті опасыздық жасайды дейді. Бір амал ол. Мен ойлаймын, ол өте жиіркенішті, маған өте жиіркенішті. Мен ондай адамдарға өте жиіркенішті қараймын. Мен оларды сыйламаймын. Жаңадан дос тауып, ой, мен мынамен дос болдым деп айту өте қиын. Ал Меруерттің бұл айтқаны өз ойы, жеке пікірі. Өйткені сын садағына жиі ұшырайтын бұл әншінің айтқанына келіспейтін әртестер де бар. Қазақстанға танымал болмай тұрғандағы өнердегі достарым көп. Өйткені оған дейін де араласамын. Мен бұрын Ақтөбе тұрғандықтан, Ақтөбеде өнер жүргендіктен, өнердегі достарымыз келеді Ақтөбеге, концертпен келеді, басқа тоймен келеді, сол кезде танысамыз. Ақылбек Жемене өзімнің құрдасым. Өнерде жүрген мынау Музарттың жігіттерімен де, бәрімен де, Сәкенмен де бір кәдімгідей бір-бірімізге сыйластық, достық неміз бар. Досым Жан болсын, Саят Медеуов болсын, бәрі менің өнердегі достарым. Өзіміздің замандастарымыз, өзіміздің достарымыз, қалғандағы бәрі өзіміздің ағаларымыз дегендей. Солардың, сол кісілердің мысалға басқа өзінің замандағылармен дос болғандығы бізге үлкен мысалға сабақ. Сондықтан да бізде солай болып жүрге тұрсамыз. Жалпы танымал адамдар әншілердің арасындағы бұл сезім ұлғайып келеді дейді. Бірақ өкініштісі сол шаш етектен болатын шаруа, уақыттың тығыздығы өнер адамдарын шынайы достан айырған секілді. Ғандап жұтады, ол кезде мысалы тойда отасың, жаңа ән айтып отасың, сол кезде алмай қаласың, байқамай қаласың, концерттерде боласың, сол кезде ренжиді, не болды, жұлдыз болып кеттім ба деп. Қой шешен деп жүре береміз бір-бірімізге. Ренжиді. Олардай, ей, звезда деп звондап қояды дейсің ғой. Иә. Арман-арман тізілет, нұр ойнаған жүзіңе. Қараймын да таңғаламын, қарындасым пай-пай-пай. Тағы-тағы-тағы да шуағыңа шағыла. Жүрегімнің қоймайсың ғой сағынбасын, ай-ай-ай. Бүгінде серімін деген Серікбол Сайлаубек осыдан бірер жылдар бұрын Қайрат Нұртасты камераға түсіріп, Қараша халыққа осылай түрін танытқанды. Иә, ақылы алтау, ой жетеу жігіт ағасы сол ісіне еш арланған емес. Саламалекем бауырым. Жанарын айтпа. Айттылым бүгін бауырлар. Сіздермен бірге Қайрат Нұртас шықты. Қос жүрек контентіне қос келді. Қайрат. Ға? Сырым екен концерттерім бар ғой, қош жүріп. Сен кім ба? Сырым деген кім ол?
Сырым Қайратқа гүл сыйласа, Қайрат Сырымға ол сыйласын. Атты концертіне қош келдіңіздер. Дукан приговорен термин, что оно? Я могу майчу, жильцы мой, зарежу, паузай мне, ты же мужик, говори, камера здесь, ты же без камеры не можешь, говори, давай, я слушаю. Тіпті қазір де кел сахнаға бұрынғы досы Бимен келді. Бұрынғы досы қазіргі сахнадағы қарсыласы сықылды. Ал бұл сауалға сәкен? Жа, қатерсет. Он Қайраттан сұрау керек, ол кімнен үйренді екен? Бұл биді мен 98-ден бастап билеп жүрмін. Ол кезде оксерманда еді ғой. Сондықтан да кімнен үйренгенін он өзінен сұрасаңдар өзі айтып береді. Осылай достықтың қыл арқанын кескен Серікбол сескенбей-ақ бұрынғы досымен бір сахнаны бөлісіп жүр. Тегін концерт беріп, қазірде келелі кездесу ұйымдастыруда. Менің жеке өз мақсатым бөліп жармай тегін площадьтарға, стадиондарға тегін концертін беремін бүкіл Қазақстанда. Мені ешкім тоқтата алмайды. Талайды дос санап кейін тепеуш көрген Қайраттың анасы Гүлзира ханым Серікбол секілді ұлының достарынан көңілі қалған. Сондықтан болар баласының келешегіне бұлай алаңдайды. Қайратқа одан кейін бәле таңылып, қашан көрсең сол алдынан жаңағы етіп жетті, кескестеп, жаңағы аяғынан шалып, мен ойлаймын ол дұрыс емес деп енді. Менің орнымда мүмкін басқа продюсер болғанда, қатыгездеу болғанда басқаша тәсіл қолданар ма еді. Енді мен анасы боласың, кішкене мейірімділігім көйіп кетеді. Сен алғаш көргенімде ес қалмай бағалым. Әдемі келбет. Бұл жігітте кезінде Қайраттың ең жақын достар тізімінде болған. Айдарбекованың айтуынша, Айдарына жиелескен бұл әнші достық деген ұғымды пиар ретінде түсінеді деп сөйлейді. Қайратпен бірге дуэт айтып, сөйтіп, Қайратпен бірге айтып барып, енді халыққа танылды ғой. Солай десем де болады. Енді Қайратты қазір пайдаланбайтын адам қалмады десем де болады. Жаңағы не жағынан пиар сайтын жағынан да. Сондықтан да адамгершілік болу керек. Шылғы сенің балаңды айтып пайдалана берген ол да дұрыс емес деп ойлаймын. Пайдаланатын жер болады ғой өзі. Біреудің атақ даңқын қызғанып, енді біреудің тапқан тиын тебенін санау абырой әпермейді әрине. Қарапайым халық үшін сахнада жүрген өнер адамдарының адамгершіліктері, риясыз көңілдері, адалдықтары үлгі өнеге екені хақ. Әдетте шоу-бизнес әлеміндегі жұлдыздардың арасында достықтан гөрі қызғаныш, аяқтан шалу басым болады деп жатады. Бірақ арнайы репортаж суала сөйлеуден аулақ, себебі бір-біріне қиын қыстау кезде қол ұшын созған достарды ұмытқан емес. Соны көріндеші жаңаға қайарын жаушыққа апарсақ екен, енді кебіреудің жаңағы көп қой жаңағы несі. Өмірлік творчестволық тәжірибесі көп болғаннан кейін сол ағаларымыздан сұраймыз, мына стилді қай жерге апарып жасатқан дұрыс, қай аранжировкаға жасатқан дұрыс деген сияқты. Сөйтіп ақыл кеңес сұраймыз. Өнерде достарым көп, осы қасында жүрген мысалы осы қазіргі мінекей бүкіл өнер жағынан маған үлкен серіктігін жасап жүрген Әсет Масабаев деген досым бар, бүкіл осы әндердің өңдеушісі. Сосын кейін енді маңайымыздағы бүкіл өнердегі достар көп қой мысалы. Жаным ғашық боп оған қалдым, жұлдыз боп менде жандым. Ия, бұл Қытайдан келген қандасымыз Әділ Сламғазы. Күміс көмей әнші туған топыраққа оралысымен өнер ордасынан ұлықпан деген сенімді серік тапқан. Өнердегі достарым көп. Бірінші осы кейін сақынаға осыдан 11 жыл бұрын шыққаным, енді білесіздер, ұлықпан жолдасыппен бірге кездесу арқылы дауысымызды көріп, өстіп бір дуэт жазайық деп дуэт жазып бірінші рет шықтық осы киелі сахнаға, Республика сарайына. Одан кейін мінекей Лұқпанмен 3 жыл жұмыс жасадым 2007-ге дейін. 2007-ден бастап арғай өзімнің жеке концертімді қойдым. Иә, сыйластықтың арқасында Әділ Мырза қазірде қазақ эстрада жұлдыздарының арасына сіңіп кеткен. Үрімші қаласында қойдым 2007, 2010 Республика сарайында қойдым. Содан бері енді өзімнің қазір асыл жарым аяулы Дана ханымменен бірге дуэт жазып жатырмыз, жекендер жаздым. Ақ сәулесін шашамын.
Ал бұл әншілердің достығы мүлден басқа. Отау құрғандарын күні кеше жария етсе де, Ерлан мен Баянның махаббаты 2008 жылдан достық сезімнен бастау алған. Тараз қаласында танысқан болатынбыз. 2008 жылдан бері біз таныспыз, араласамыз. Ол кезден бастап енді біз тек қана дос болып араласып жүрдік. Достықтың арты ерекше сезім, махаббатқа аласты, үйленді, отау тікті. Бірдей тақырыптарымыз, жұмысымыз бірдей, енді бір-бірімізді өте жақсы түсінеміз. Содан кейін бір-бірімізді ұната бастадық. Содан осылай бел отыр, отбасын құрайық, бірге болайық деген сияқты. Өнер мен өмір айдында осылай бірге жүзеді. Ия, бүгінде бір баланың әкесі Ерекең бақытты. Олай болса, қозысын тапқан Баянға достықтан кейінгі махаббаттарың баянды болсын дейміз. Бұларды біріктірген сахна, достықтарын ғайтқан арадағы сыйластық, бұл талайды тамсандырған Меломен тобы. 6 жылды артқа тастаған әнші жігіттердің айтуларынша, достары саусықпен санарлықта емес. Зарине өте көп, айта кететін болсақ. Қайсы бірін айтамыз? Шыны керек, бірақ енді атап-атап айтатын болсақ, өнер қырандарындағы топ бар, бауырларымыз Сұңқар деген топ бар, Заман тобы бар. Тағы сол сияқты. Енді достарымыз өте көп, енді шыны керек, мынау-мынау деп әрқайсының атын айтып отатын болса, басқа енді достарымыздың көптігі соншалықты атата алмай қалғанда ренжіп қалмай отырмыз. Ешкімнің көңіліне кірбің түсіргісі келмейтін жігіттер құрамы облыстың әр алуан түкпір-түкпірінен жиналған. Халықты әсем әнмен баурай білген сайып құрандар әу баста бірін-бірі менсінбеген. Соның салдарынан төртеуіміз негізінде төрт аймақтан жиналғанбыз, Қазақстанның төрт түкпірінен. Сондықтан да төртеуіміздің мінезіміз төрт түрлі. Енді сол төрт түрлі мінезді алып келіп бір шаңырақтың астына қосу деген ол енді біраз уақыт ішіне керек. Біраз уақыт ішіне керек оны бір-бірімізге үйренісу, оның барлығы жаңағы өзіңіз айтпақшы. Әрине жаңағыдай балалықпен бір кейде жаңағы енді достықтың арасында кетіп қалады ғой, енді ондай нәрселер болып тұрып сөйтіп-сөйтіп келіп енді бәрібір түзеліп-түзеліп келіп бір-бірімізді қазір енді шыны керек талай әндер жазылып уақыт сырғып бірге өмірдің қызығы мен шыжығын көре бастағаннан кейін ғана араларына достықтың адал туын тіккен. Бір-бірімізді жарты сөзімізден ақ түсіне береміз. Қайсымыз ашуланып тұрамыз, үшеуміз оны демеп көңілін табуға тырысамыз деген сияқты өзінің жолдарын тауып алдық қазір. Дегенмен өнерде жүрген басқа да достарына уақыт бөлуді ұмытпаған, тіпті бірігіп футбол клубында құрған. Жиі бас қосатын жеріміз біздің арнайы жиі-жиі жиналып отыру, бір жағынан соған себеп ретінде осы жақында, осы бір жыл төңірегі болды. Осы өзіміздің достардың арасында достар деген футбольный команда, футбол клубы ашылған болады. Сол жерде аптасына 2 рет, 3 рет бас қосып, сол жерде добымызды ойнап, одан кейін артынан әңгімелесіп, ішімізді біраз шеріміз тарқасып дегенде біраз көңіл көтеріп қайтамыз қалжыңдасып ойнап. Бұлай жатқанда оның барлығы сол достарымыздың арқасында, сол бір ауызбіршіліктің арқасында пайда болған нәрсе. Соңғы кездері халық арасында топ тарап кетуі мүмкін деген жалған әңгіме желіде есуде. Ал меломандықтар продюсерден айырылса да, дос бауыр деген ұғымнан айырылмайтын тілге тиек етті. Тәуелсіздік жылдарынан кейін эстраданы дүр сілкіндіріп жігіттер тобы келді. Досын көбейсін, доссыз кедейсің деген жігіттер өздерін баймыз деп санайды. Енді, мысал үшін, Тараздан Ғани Мәтебаев деген ағамыз бар. Досымыз деп айтамыз, сол кісілермен жақсы араласамыз. Енді мынау Астанада Ибрагим Ескендір деген бауырымыз бар. Сондай-сондай көп, өте көп. Естеріңізде болса, осыдан 7 жыл бұрын жігіттер тобы құрамын қайта жасақтаған болатын. Яғни, Еркін Нұржановтың орнын Мырзахан Маханов басқан еді. Я үйренбеушілік болады ғой, енді Мырзахан енді жаңадан келген екен, бірақ енді уже 7 жыл болып қалды. Кендері топқа қосылып, көпшіліктің көңілінен шыққан Мәкеңмен қазірде досты қатынастыны қайтқан. Бұдан бөлек бірге жүрген, баяғыдан бірге тойға шығып жүрген, бірге кафеде өлең айтып жүрген. Әніміз ғой, айтқан. Солай араласып жүретінбіз.
Сондықтан біз енді бірден ойымыз осы Мырзахан келді, өйткені өзіміз бұрыннан араластығымыз бар. 10 жылды киелі сахнада өткізген өнер иелерімен дос болып, сыр бөліскісі келетіндер қаншама, бірақ... Оның жүрегіндегісін бір ала біледі, бірақ енді адам мен адамның өзінің қара қатынасы адамгершілігінен байқалып тұрады. Ондай кезде ешкімді бір артқа тастап, я болмаса оның менсінбеушілік бұл ондай жағдай болған емес. Ондай достарымыз да бар, шынын айту керек. Солай жаңағыдай. Өнердің арқасында солай бірге танысып, табысып кеткен қазір семьялы болып, жанұялы болып аралас жүрген достарымыз да бар. Біз білетін бұл өнерлі топтың өмірдегі достар сан түрлі. Мәселен, ердостың жекжаттар тізімінде көбі өнерге түк қатыссыз қарапайым жандар екен. Досың кім екенін айт, мен саған сенің кім екеніңді айтамын дейді. Сондықтан достарымыз енді Аллаға шүкір иманды жандар, барлығы да өзіміз сияқты семьялы жандар. Сондықтан өнердегі де достарымыз сондай. Көпсі иманды жандар, иманды кісілер, сондықтан бір қатты ара айырмашылық жоқ. Енді жер мен көкті емес, бірақ әрине ол өнер емес адам, өнер адамын қатты түсіне бермейді. Кейде бір өнер туралы айтып жатсаң, оған қатысы жоқ сияқты, өз басқа тілде мен сөйлесіп кетеді, болмаса сондай жағдайлар. Бірақ енді ортақ тіліміз бір. Бірі таныс, бірі жат, бірі ашық, бірі жұмбақ. Бұл меруерттің өміріндегі виртуалды достарынан келетін хаттардың үзіндісі. Түсіппаеваны шуландыратын әлеуметтік желідегі хаттар жас достарынан келіп түсетін көрінеді. Кімнің ашынасысыз, немесе маған ашына тауып беріңізші, сізде көп қой деген сияқты, сондай маған хат жазады. Сосын жігіттер сол, жас балдар, жас бір 20-25-тегі балалар. Ақпараттың легі артқан заманда кез келген танымал тұлғаны әлеуметтік желі арқылы табуға болады, тіпті жауап жазатындар да жоқ емес. Көбінесе жас балалар менде сіз сияқты болғым келеді, осындай деген сияқты сұрақтар қойып жатады. Бәріне енді жауап беру мүмкін емес, өйткені енді күніне өте көп деген сұрақтар келіп жатады. Сол себептен шамам келгенше оларға жауап беремін. Өнерімізге ынтық болып, бізбен араласқысы келіп жүрген бауырларымызбен қазір бір етене араласып кеткен бауырларымыз да бар. Жауап маған сұрақ қойған көрерменге, сұрақ қойған тыңдармандарыма, достарыма жауап беруге тырысам. Одан қашпаймын. Ғаламтордың көмегімен әрбір пайдаланушы қазақ эстрада, кино, театр саласының майталмандарының кіммен, қайда, не істеп жүргенін біле алатын жағдайға жеткен. Осының арқасында танымал азаматтарымыздың көбі талаймен ой бөлісіп, дос болғанды жасырмайды. Кей кезде әртүрлі пікірлер жазып атады, бір жақсы көзқарастарын жазып атады. Әлеуметтік желіде барлық адамдармен жақсы қарым-қатынастамыз. Бірінші өзіме жазған сауалдарға жауап беруге тырысам, өйткені өз басымда сондай болдым да, мына кісінің өмірін білгім келді, сөйттім, не себеп сұраған адамға не қолын тисе, я болмаса мүмкіндігім болып тұрса жауап бермеске. Желі арқылы тіпті кездесуге шақыратындар да жоқ емес. Я болады, сіздің басқа қалаға да шақырады біздерді қонаққа. Кездескісі келеді. Кездесейік. Сондай хаттар келеді. Одан кейін мен тіпті түңіліп кетем. Әрине мен олардың бәрін жауап бытшытын шығарып, жоқ қыламын өмірімнен. Ал Ұлықпан Жолдасов іні қарындастарының ғаламтордағы бұл достық қарым-қатынасына тіптен қарсы. Бәрі жаңа телефонмен арпалысып отырады. Или әңгіме айтып отырсаң, бір-біріне мынаны қара деп көрсетіп отырады. Соған кейбірде ренжіп те қалып отырасың. Әлеуметтік желі әңгімесі жарасып жүргендердің аражігін айыратын құрал деп біледі. Өйткені кейбірде инстаграмға кіріп кетіп шыға алмай жатқан адамдар да бар. Бір-бірімен сөйлесуге кейбірде қарап отырғанда отырып қалғанда шай ішіп қараймыз. 4-5 адам отырады, үн жоқ, бәрі жаңа телефонмен арпалысып отырады. Сонымен қатар арасында ұрысып талатын көрінеді. Бірақ шама келгенше телефонды кейбірде айтасың, телефонды қояйық та бәріміз қойдық телефонды, ал әңгіме айтайықшы деп. Досы жақсының өзі де жақсы. Иә, өмірін өнермен өрнектеген жандардың шын достары аман болсын.